Ассаламу алейкум, ардақты әлемет. Апта соңындағы қортынды жаңалықтар тізгінде Мақсат Тоқсанбай, сурдо аудармашы әріптесі Мира Төленқызы. Былтыр Түркістан облысын арыс жарылысы есеңгіретіп еді. Биыл Мақтааралдағы су тасқыны теңселтті. Бірақ бәріне уақыт емшекен. Қазіргі таңда Сардоба су қоймасының әлегін тартқандар жаңа баспана салып, тіршілігін қайта жасап жатыр. Мәселеге анау жауапта, мынау кінәлі деген бос сөзге уақыт жоқ. Қайнаған қызу тіршілік. Назарларыңызға өргі баспен Фирдауси ауылындағы ахуалды сұнайық. Және Мақтааралға жолы түскен әріптесім әкімді әңгімеге тартып, төтенше жағдайда туындап жатқан түрлі пікірлерге жауап естіп айтты. Қазақ жиған тергенім тойға шашылсын деп жатады. Бірақ өрге бастағы ағайынның жылдар бойы жинаған дүниесінің барлығы давада шашылып жатқаны өкінішті. Бірақ мұнда жүргізіліп жатқан құрылысты көріп, қуанасың әрине. Яғни аймақтағы ағайынның тіршілігі қайтадан өрге баса бастапты. Негізі ол су келгеннен кейін дүниең бәрі қалды. Оны алатын да уақыт болған жоқ. Өз жанымыз сақтау үшін қаштық қой бәріміз. Үкімет салып берді, бақша бөлетін болды. Енді сонымен өзіміз салып аламыз, құдай қаласа. Көктен жауын жерден өнім күтіп отырған тұрғындар 1-ші мамырдың түнінде түнеріп қалды. Жер жыртып, мақта егіп қауын қарбы жейміз деп отырған жамағат қайғы іздеп кетті. Үйлері нұрға емес, суға толып, төрт түлігі өріске емес, өлімге кеткен қорқыныш бүгінде сейіле бастаған. Болары болды, бояуы сіңді. Пана іздеп қиналғандар қайтадан еңселерін көтеріп, үкіметтің тарапынан берілетін алғашқы 8,5 миллион теңгені қолға алыпты. Енді сол қаражатқа баспана салуды бастап кеткен. Неде екі там боздық. Жұрттарда айтып, үкіметтен депутаттарды келіп сұрадық. Мынау көп балалы ана үстеме тұрамыз. Содан біз өтінеріміз бір неге тамға жәрдем қыса. Мынаны мақұл өзіміз саламыз. Кешегі не көсекті мен өзім атында бұл көсекті. Соған бір баланың атына жазбек сол документтерімен үстеме тұрамыз осы жерде. Жағдайымыз енді деніміз сау, бірақ сәл ауырлау. Бала шаға немерелеріміз біз бір жақта жатыр. Негізі 5 елді мекені су басты. Оның 3 елді мекені қайтып ауылға қайтпаймыз. Бізге жаңа үй салып беріңіз деп осындай өтініш жасап, оны үкімет барлығы президенті бастап қолдап 427 үйді құрылысын қазіргіде біз жоспарлап 393 үй құрылысы басталды. 34 компания істеп жатыр. Қазір 73 үйдің несі қабырғасы қаланып, 2 үйдің шатыры басталып, терезесін қойып, жұмыс істеп жатыр. Қарқынды жұмыс. Одан бөлек жаңа айтқан эвакуапункт бойынша қазіргі таңда 2 елді мекен, мынау Фирдоуси мен Өргебас елді мекенінде ол ел сол жерде біз қаламыз деп, оған бір үйге 17 миллион компенсация несін қаржы қарастырып, оның 50% жаны беріп, допустим, Өргебаста 200-ге жақын үй болса, қазір 164 тұрғын ақшасын, жартысын алып, Фирдоусиде 327 үй болса, ол жерде 168 адам қарысын алып, қазір ол 2 елді мекенде өз күштерімен жұмысты үйді бұзып, жұмысты бастады. Күннің аптап ыстығында құрылыста жүру оңай емес. Әсіресе Мақтаарал мен Жетісай аймақтарындағы көлеңкенің өзі адамның аңқасын кептіреді. Бірақ бұл ауа райына үйренген тұрғындардың өздері кірпішін тасып, іргетасын құйып жатыр. Тіршілік болған жерде мәселенің қатар жүретіні ақиқат емес пе? Елді мекендегі ағайынның кейбіреуі баспана салып, оның құжатын түгендеуді кейінге шегеріп жүре берген. Міне соның азабын басқа іс түскенде көріп жатыр. Құдайға шүкір, ыстық осы жерде өсіп өндім шүкір. Енемде болды осы жерде, қанша абысын ажындар, бәріміз осы жерде өстік. Өз еліңмен бірдей болып қалады ғой, титтайыңнан осы жерде көріп келатырмын. Бұл жерден артық маған еш жер жоқ. Балдар шындап айтқанда бар болдым, жоқ болдым, осыларды әйтеуір тырбаңдап жүріп осы жерге жеткердім шүкір. Ең болмаса мына там документті істете алмадық. Қолмен жырымдап бала шағаның табысын жырымдап шығарамын. Бірақ документ істете алған жоқпын. Ақ жаулықты анамыз көзінің жасын бір сүртіп тіршілігіне кірісіп кетті. Иә, әр адам үшін қара шаңырақ қымбат қой. Өйткені онда әке жатқан төрімен ананың жиған терген дүниесі бар. Өткеннің көзін көрген заттар суға кеткенде кеуделері өксікке жанарлары жасқа толған жамағатты билік те түсініп отыр. Сондықтан қолдарына қаражат беріп қана қоймай, жарамсыз үйлерін сырып,
қоқысты тазартуда. Мәселен, Өргебас елді мекеніне көмекке барып, жауапты болып бекітілген Жетісай ауданы екен. Бұл жерде 189 үй бар. Официально ауыл әкімдігінен алған мәлімет бойынша. А фактически одан көп болып тұр. 10 үй, бір общежитие бар, мына жерде жатақхана. Құжаттары жоқ, 10 кісі тұрып жатыр бұл жерде. Одан басқа құжаттары рәсімделмеген бір егелері қайтып кеткен бір екі кісі бар. Ал басқасы құжаттарын бәрін рәсімдеуге жерден беріп жатырмыз. Біз Жетісай ауданының БТИ бар, архитекторлар бар, бәрі. Осы уақытқа дейін қазіргі таңда 163 үй бұзылу жұмыстары жүргізіліп жатыр. 71 үйдің жағы фундамент құюға алаңшалары дайындалды. 14 үйде апалыпқа қойылып, 3 үйдің фундаменті құйылды. Ал жалпы 175 үйдің үйге беріледі ғой жаңа өтемақы. 175 үйдің құжаты келісім шартқа қол қойылып кетті, соның 166-ның қаржысы түсті, 8,5 миллион теңгеден. Бас аяқ 17 миллион, қазір 50% ақшасын аударып, неге десеңіз ертерек стройматериалды алып, бәрін жанды жұмысын тауып, құрылыстың да, фундаментмен қабырғасын көтеріп, шатырын жасап, содан кейін қалған тағы 25-25%-ден қалған 50% аударып береміз. Жиеңіз, жаңа тұрмыз, достық, үш елді мекені біз жайтқан жаңа микрорайон Мырзакенттің жанынан бұрыннан біз жоспарлаған план детальный планировка жасап қойған сөзге қазір 427 үйдің атауын жасап, қазір 383 үйдің құрылысы басталды. Халықпен бірге, халықтың барып жүрген кезде мұқтаж көргеннен кейін сен жүруің керек. Біз айттым, бірінші күн екі күн ұйықтаған жоқ мен. Анау уайым болып, басқа болып, бұл қалай болды. Екіншіден, жерде мынау біздің Өмірзақ Стаевич, Осы Шөке Мұрза, біз кеше арыстан болған, кризис болған, соның бәрін алып шықты ғой бәрін. Ол тез арада бітіріп, сол кісінің өзіне айтып, түнде келіп штаб жұмыс істеп, ол өте маған үлкен көмек болды. Ол жерде бәрі маман жиналды. Мынау біздің ауыл шаруашылық жағы, құрылыс жағы, тұрғын үй, ЖКХ жағы, кеше келген тәжірибесі мол бірінші орынбасарымыз Қосман Қайташ, Айтмұхаммед деген мұрзалар, осының бәрі тірек болып, бір ауыздан, бір неден бізге осы маған дем беріп, осы жүрді осыма. 400-ден астам шаңырақ бар Фирдаусида да су жаңа мектеп қана жарамды. Қалған ғимараттардың барлығы түгелімен басынан салынып жатыр. Мұнда да сол баспананың әлегі құжаттарын әу баста мөр бастырып, заң аясында тіркетіп алмағандар өздеріне өкпелі. Сонда да болса, мемлекет қолсызды деп шүкірлік айтып отырғаны қуантты. Енді жұмысшы мәселесі де сол сәл проблема болып отырған жері сол болып отыр. Мысалы, қазір жұмысшыны өзіміз жақтарын мықты ұсталар таба алмаймыз. Бұл кісілер барлығы өзіміз, мысалы, ақшаны берсеңіз өзіміз соны реттейміз деген кейін, әкім Шөкеев Мырза келген кезде ол кісіден айтқан еді, осында жұмысшы мәселесін қайтеміз. Сол рұқсат болса, сол Өзбекстаннан әкелсек, мықты ұсталар сол жақта көп. Ол кісі бізге айтқан еді, сіздер бір тізім етіп беріңіздер, ол кісілердің паспортының данныйларын, суреттерін түсіріп жіберсе, ол кісілерді біздер тізіммен кіргізу несін шешіп береміз. Жұмысшы керек болады, рабочий сила өте керек. 417 шықты, 417 болғанда оның құжаттандырылмаған өте көп берді. Себебі бір қорғанның ішінде үш үй салып қойған, біреуінің ғана құжаты бар. Сол сияқты құжатсыз үйге қаражат бөлінбейтін болғандықтан қазір біз бірақ жаппай келесі ауданнан келген соң құрылыс жұмыстарына жәрдем беріп жатырмыз. Құжаты бар, құжаты жоққа қарамастан жұмыс істеп жатырмыз. Зақым деген үйлердің бәрін бұзу жұмыстарын жүргізіп, қоқыстарын шығарып жатырмыз. Оны өзі комиссия шешеді деп қалғандарын өздеріне салып жатырмыз. Біз келесі ауданның функцияның күл қоқысын шығарып беру, мынау құрылыс жұмыстарына жәрдем беру. Мақтарал ауданында төтенше жағдайдан зардап шеккен тұрғындар үйлердің құрылыс жұмыстарына мемлекеттен 4 миллиард теңге бөлініпті. Өргебас пен Фирдауси елді мекендерінің халқы баспана салып алу үшін 17 миллионды екіге бөліп алады. Бастапқы 8,5 миллион теңгені қолдарына ұстады. Ал достық, жеңіс, жаңа тұрмыс елді мекендерінің тұрғындары үшін орталығы Мырзакенттен баспана салынып жатыр. Ол басшының басшылығымен 437 үй қазір фундаменттер құйылып салына бастады. Одан басқа 20 үй Нұр Отан партиясы достық ауылындағы тұрғындарына салып беріп жатыр. Осындай жұмыстардың бәрі атқарылып жатыр. Сондықтан біз қазір мына жаңа жол
ауылдық әкімдігінде тұрмыз. Жалпы ең қиын болған сол су тасқыны болған 4 ауыл осы ауылға қарайды, елді мекен осы ауылға қарайды. Олардың құжаттарын жинақтау, оларға жаңа төлемақы төлеу, 100 000 теңгеден төлемақы белгіленген өздеріңіз білесіздер облыс басшылығынан. Осының бәрі, одан кейін бір үйді салуға 17 миллион теңгеден жәрдемақы беріледі. Енді осының барлығы енді құжаттама жасау оңай емес. Сонда біз осында көмекке келіп, сол кісілерге көмек жасап жатырмыз. Мен бір нәрсеге қуанам, адам шығын болған жоқ. Ең бірінші, енді қалған бәрі дүние келер, енді халқына несінде түсінем, назын басқасын. Бірақ күнде дүние, дұрыс қой, жылы төсек, жылы орны жинаған мүлігі өмір бақи. Оның бәрін түсінем. Мен айттым, халқына алына да, оның бәрін тыңдадық, естік. Бірақ та біз айтқандай, біз өзіміз сол күн бастап неған кезде осындай іс-шараны жасадық. Тамыздың біріне дейін сабатқан тамдарымызды осын бітірсек деп жоспарлап отырмыз. Екінші және екі елді мекен бойынша енді ол жеке не сабатқан оларға да айтып бірінші 42-ке дейін аяқтайық деп сол жоспар сондай. Бұл жай айтқанда мына бұл жерде компания жұмыс істеп жатса, мына жаңа Фердосиямен бірге бастады, ол жерде біз қосымша біздің мемлекет қызмет бір орынбасарды қойды, басқа көрші ауданда да келіп жұмыс істеп жатыр. Ол жерде келіп мынау проект мынау қызыл сызық болу керек. Ертең мынау көшені біз асфальттаймыз, мына жерде мынау үйді бір қатар болса, мынау несі шатыры бір неден цветтен болса кезде мына ауылдың жаңадан көркі болып ауыл жаңарады деп сол сияқты олармен деп күнделікті ол жақта жұмыс жасап отырмыз. Күн сынайды, күдері бел шыдайды деп жүрген Мақтарал ауданының тұрғындары міне осындай тіршілікті бастан кешіп жатыр. Жақсы сөз жарым ырыс. Сондықтан бәрі жақсы болатынына сеніп, керемет күндер алда деп үміт артайық. Мен айтайын деген мына халыққа, өзім мына ауданның халқына айтамын, ырзашылығымды айтамын, рахметімді айтамын. Осының бәрін шыдап, басында ашу болды, оны түсінікті. Бірақ та оның бәрін кейін түсініп, осындай біз енді не болса қатты айтсақ кешіресіз деген соның бәрін түсініп, действительно ел халық без внимания не остались. Каком плане? Потому что мына президенттен бастап, үкіметтен бастап айттым ғой жаңа, бәрі айтқан орынды несін бәрін орындап шығып жатыр. Айтқан халықтың өзі мұқтажын. Поэтому шыдамдық керек. Кейін айтамыз, өзі сайдасы уақыт не дейді? Уақыт емші. Иә, уақыт емші, уақыт төреші дегенде оның барлығы осы бәрін қалпына келеді. Бұл да ұмытылады. Өмірде басқа әлемде де талай төтенше жағдай болып жатыр. Онда біз басымызды ойламаған, біз осындай елді осы бізде су жетіспек жерде су осылай топан су басады деп ол біздің ойға да түске де кірмейтін нәрсе еді. Сол үшін халыққа рахмет. Бағлан Байкөбекқызы, Ғалымжан Ерназаров, Айғақ қоғамдық телеарнасы, Мақтарал ауданынан. Төлеби ауданындағы таңғажайып табиғатты тамашалау үшін көру алаңшасы салынуда. Алатау ауылдық округіне кірер қақпада орналасқан бұл орынның жалпы сыйымдылығы 50 адамды құрайды. Сонымен қатар кәсіпкерлік саласын дамыту бойынша ауыз су шығаратын зауыт іске қосылса, саумал мен емдеу орталығы да ағымдағы жылы өз жұмысын бастауды жоспарлап отыр. Сонымен қатар Ленгір қаласында тасқын судан қираған үйлерді қайта салу жұмыстар жүргізілуде. Қабырғалары заман талабына сай құрылыс материалдарымен салынып жатқан 8 баспананың жалпы көлемі 430 шаршы метр болса, біреуі 50 шаршы метрді құрайды. Толығырақ алдағы бейнесюжетте. Аудан орталығы Ленгір қаласында орналасқан номер 1-ші мектеп гимназиясында оқушы санының артуына байланысты қосымша ғимарат салу жұмысы басталған. Нақтырақ айтқанда 300 орындық оқу блогы, асхана, шеберхана, спортзал, кітапхананың құрылысы жүргізілуде. Жалпы құны 814 миллион 524 мың 331 теңгені құрайтын оқу ғимаратының ағымдағы жылға құрылысына облыстық бюджеттен 245 миллион 750 мың теңгесі қаралған. Ендігі жерде келер жылы нысанның құрылысы толық аяқталып, пайдалануға беру жоспарланып отыр. Естеріңізге сала
сала кетсек. Тау бөктеріндегі Төлебе ауданында нөсер жауынның салдарынан 38 баспана жарамсыз күйге түсіп, 4 көпірді су шайып кеткен болатын. Төтенше жағдайдың салдарын жою мақсатында облыс әкімі арнай штаб құрып, аз уақыт ішінде қираған баспаналарды қайта қалыпқа келтіруді тапсырған. Берілген тапсырма сөз жүзінде қалмай, іс жүзінде жүзеге асуда. Алайда инфрақұрылым жүйесі әлі де тартылмапты. Түсірілім барысында байқағанымыз электр бағаналары енді жүргізілуде. Аудандық құрылыс бөлімі басшысының айтуынша, баспанасыз қалған тұрғындарды жаңа қоныстарына орналасқанша жол, ауыз су, жарық мәселесі өз шешімін табатынын алға тартты. Жалпы бізде мынау төтенше жағдай салдарынан 42 үйді сносқа дейміз ғой, жаңағы бұзылуға жататын 42 үй анықталып, мамандардың, эксперттердің, арнайы эксперттердің жаңағы қорытындысымен 42 үйге сносқа кетілді, бұзылуға жатқызылды. Соның ішінен барлық 42 үйге үй сап беріп жатырмыз қазір. Соның ішінен 9 учаскені, 9 үйдің өзенге жақын болуына байланысты және ол жерге талапқа сай келмеуіне байланысты аудан әкімі тарапынан осы жаққа жаңа учаск беріліп, 9 үй осы жаққа түсіп жатыр. Қалған үйлер өз орындарына салынып беріп жатыр, бұзылып орнына салып беріп жатыр. Жалпы бұл жерде инфрақұрылым жүргізілу қаралмаған төтенше жағдай салдарынан жаңағы учаскелерді беру мақсатында қаулы шығарылып, сол қаулының мақсатында қазір учаскелер беріп жатыр. Ал мынау инфрақұрылымды мен қасында қазір құрылыс барысында бұл инфрақұрылымды жүргізіп беріп жатырмыз. Бұл аудан әкімі тарапынан атқарылып жатқан жұмыстар, жол жалпы жолдың бәрі жүргізілді. Мына қазір енді шағал тастар төзелінді, и мынау электр бағаналары қазір қойылып жатыр, и газ, ауыз су барлығы жеткізіліп берілетін болады. Осы жұмыстар аяқталғанша барлығын жеткізіп беретін боламыз осы аудан тарапынан. Жалпы аумағы 1100 шаршы метрді құрайтын көру алаңшасына тартылған инвестиция көлемі 18 600 000 теңге. Қазіргі таңда құрылыс жұмыстары аяқталуға жақын. Негізінен туристерді жан жақты қызықтыруға аса мән беріліп жатқандығы белгілі. Дәл мына орын осының бір көрінісі. Алдағы уақытта демалуға келген қонақтар әсемдікке көз тоқтатуға аялдап, арнайы орнатылған дүрбе арқылы сұлу да көркем тұмса табиғатты тамашалай алады. Мамандардың айтуынша көпті тамсандырған орын маусым айының ішінде ашылады деп жоспарлануда. Бұл жердегі салып жатқан мақсатымыз осы біздің округімізге келген қонақтар осы жерге келіп тоқтап, мына табиғатты тамашалап, табиғаттың кереметтілігін көру үшін салынып жатыр аудан басшысының қолдауымен. Бұл жерде мына өздеріңіз көріп тұрған жерде кәдімгі тауды тамашалайтын мынау дүрбі бинокль қойылады, кірген кезде бүкіл таудың бәрін тамашалайтын сондай керемет орын болғалы тұр. Құдай қаласа осы айдың 15-20-ларына дейін толық бітіп ашатын боламыз. Негізінен Төлебе ауданы әсем табиғатымен және бал қымызымен көпке танымал. Осы ретте келушілерге арналған саумалы мен емдеу шипажайы да ашылмақ. Кәсіпкерлікті дамытуға арналған бұл орын жұмысын бастаған сәтте 15 азаматтың екі қолына бір күрек болады деген жоспар бар. Бір күнде 22 адамды қабылдауға қауқарлы демалыс орны ағымдағы жылдың шілде айында іске қосылмақ. Құрылыс былтыр 2019 жылды көктем айында басталғанбыз. Жобасы іске қосылу осы айдың соңында деп отырмыз, шілденің басында. Бұл жерде жаңа шипажай, қымызхана, емдеу орталығы болып табылады. Саумалмен емдейміз, демалыс орны болып табылады. Осы ауылдың жергілікті тұрғындардан бір 10 адамды қызметке тартамыз деген ойымыз бар. Күнделікті қабылдау күшіміз бір тәулікке бір 40-50 адамға жеткілікті. Жалпы инвестиция көлемі 150 миллион теңгенің төңірегінде жұмсалып жатқан жайы бар. Сонымен қатар Алатау елді мекенінде минералды және шырынды сусындар шығаратын цех жұмысын бастады. Кәсіпорын бір күнде 5 және 10 литрлік 8000 дана бөтелке шығаруға қауқарлы. Әзірге асханалық минералды сусын шығарып отырған өндіріс орны толық жұмысын бастаған сәтте жергілікті 40 көпбалалы ата-ананы жұмыспен қамтамасыз етеді деген жоспар бар. Сонымен қатар мамандардың айтуынша, алдағы уақытта кәсіпкерлікті одан әрі дамыту және туристердің санын арттыру үшін біршама жоспарлар түзілген. Ал енді мына кәсіпкерлік саласында бізде бірнеше нысандарымыз бар, орта және кіші кәсіпорындарымыз жұмыс жасап жатыр. Міне жақында ғана осы Алатау ауыл округінде мына минералды су цехы ашылып жатыр. Ол жақында осы буквально бір осы айдың
ішінде ашылады. Өздеріңіз көрдіңіздер, жұмыс енді құжаттарға байланысты, мына приемкасы болып жатыр. Ал енді бүгін линиясы қосылып, өздеріңізге көрсеткен мақсат жалпы толық іске қосылған кезінде бір 40 адамды жұмысқа қамтылады. Туризм саласында бізде енді ішкі және сыртқы туризм дейміз. Сыртқы туризм дегеніміз мынау қазақстан елімізге сырттай басқа мемлекеттерден келіп жатқан азаматтар, одан бөлек өзіміздің Қазақстанның тұрғындары да келіп жатқан, оны ішкі туризм дейміз. Былтырдың өзінде біздің ауданға 36 мыңдай туристер келді, демалды. Осы біздің 72 нысанның ішінде демалғандар бар, таудың бөктеріне шыққан азаматтар бар, толық таза ауамен жаңағы қымыз ішіп, қымызбен емделіп жатқан азаматтар болды. Ал енді биылғы жылда бізде есептеп жатырмыз, енді мынау бір-екі айды қоспағанда енді жаз басталды, енді демалушылар көбейе бастады. Сол былтырдың неден кем болмайды деп жоспарлап жатырмыз. Құдай қаласа, осы салада біздің ауданымыздың потенциалымыз өте көп. Төтенше жағдайға байланысты аудандағы барлық демалыс орындары жұмысын тоқтатқан болатын. Карантиндік режимнің жеңілдеуіне орай, қазіргі таңда туристерге арналған барлық орын өз жұмысын бастаған. Алайда санитарлық талаптар қатаң бақылауда болмақ. Мақсат Тоқсанбай, Абылайхан Айдарбеков, Айғақ қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі. Бүгінде электр жабдықтау жүйесіне қалай қосылуға болады? Сонымен бірге тұтынушылардың электр қондырғыларына кернеу беру қандай тәртіпте және мерзімде жүргізіледі? Саладағы осы және өзге де сұрақтарға Қазақстан Республикасы Энергетика министрлігі атомдық және энергетикалық қадағалау мен бақылау комитетінің Түркістан облысы бойынша аумақтық департаменті директорының орынбасары Дінмұхамед Әбдіханов жауап берді. Оның айтуынша, электрмен жабдықтау жұмыстары бойынша энергия беруші ұйым мен тұтынушы арасындағы техникалық шарттарды беру және қайта рәсімдеу ақысыз түрде жүзеге асырылуы тиіс. Электр энергиясын пайдалану қағидаларының 13-ші тармағына сәйкес энергия таратушы немесе энергияны өндіруші ұйым 5 жұмыс күннің ішінде тұтынушы өтініш қалдырған күннен бастап техникалық шарттарға жұмыстарды бастап кетеді. 5 күннің ішінде беруге міндетті. Егер де салынып жатқан объектілер болатын болса, онда оған уақытша техникалық шарт беріледі. Олардың бәрін объектілерін бәрі біткен соң барып, нақты кәдімгі техникалық шартты беріп, ары қарай жұмысын жалғастырады. Бұл жерде нақты айта кететін мәселе, техникалық шарттарға ақы алынбайды, тек қана тегін түрде көрсетіледі. Егер оны жаңартсаңыз да, немесе жаңадан алсаңыз да, сіз тегін түрде көрсетуге міндетті. Егер осы нақты мәселелер болса, техникалық шартты бермей қойып жатады, немесе келісім шарттарға энергия жабдықтау үшін қол қоймай қойып жатады, ол жағдайларда біздің мемлекеттік органға арыздануға немесе шағымдануларыңызға болады. Атомдық энергетикалық қадағалау бақылау комитетінің Түркістан қаласы, Түркістан облысы бойынша департаменті және Шымкент қаласы бойынша департаменті бар. Екі жаққа да хабарласаңыздар, біз тексеріске шығып, арыздарыңызбен түпкілігіне дейін жетуге кірісеміз. Мысалға, әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің Қазақстан Республикасының 178 бабының 6-шы тармағына сәйкес, егер энергиямен жабдықтаушы орган тұтынушы мен электр жабдықтау шартына қол қоюдан бас тартып жатса, оған әкімшілік құқық бұзушылық қарастырылған. Ең маңыздысы, бұл жерде энергия таратушы ұйым бар және энергия өндіруші ұйым бар. Осы екі мекемеден электр жабдықтауға қосылуға мүмкіндік бар. Энергия таратушы ұйымның электр желілеріне қосылса, мысалға ол біздің оңтүстік Қазақстанда, Түркістан облысында оңтүстік жарық транзит мекемесі. Екіншіден энергия өндіруші ұйымдар, олар ШАРГЭС, ТЭЦ-5 дейді, сол мекемелердің шиттеріне қосылуға мүмкіндік бар. Ол соған заявка тасталады. Ал тұтынушылардың электр қондырғыларына кернеу беру тәртібі мен мерзімі мынадай. Құрылыс монтаж ұйымы біріншіден заңды және жеке тұлғалардың энергия беруші мекемеге техникалық шарттарының орындалуы және электр қондырғыларына кернеу беруге дайындығы туралы құжаттармен қоса хабарлама береді. Ал энергия беруші мекеме хабарламаны алған күннен бастап 2 жұмыс күні ішінде сыртқы қосылуды және орындалған жұмыстардың берілген техникалық шарттарға сәйкестігін тексереді. Осы өтінішті қабылдап алғаннан кейін 3 жұмыс күннің ішінде счетчикті орнатады және оған актісін береді. Оның счетчикті актісін бергеннен кейін энергия таратушы ұйым, энергиямен жабдықтаушы ұйымға, тұтынушы таңдаған энергиямен жабдықтаушы ұйымға
құжаттардың бәрін тіркеп отырып, жібереді шартқа отыруға тұтынушымен энергожабдықтаушы ұйымға. Енді соған жібергеннен кейін бір күннің ішінде энергожабдықтаушы ұйым тұтынушымен бірге шарт жасасуы міндетті. Егер олында шарт жасаспаған жағдайда бағанағыдай әкімшілік жауапкершілік бар, 172-ші тармақ, 6-шы тармақша. Бұндай шағымдар 2015-16 жылдары жиі келетін, қазіргі таңда ондай шағымдардың уже көзі жоқ, былай айтқанда. Аз-маз, жылына біреу ғана, екеу ғана. Энергия таратушы, энергиямен жабдықтаушы ұйымдар қазір жұмысты түзу жұмыс істеп жатыр дегеннің белгісі. Электрмен жабдықтауға қосылу бойынша бүгінде шағын және орта кәсіпкерлік субъектілеріне қатысты бірқатар заңнамалық актілерге өзгерістер мен толықтырулар енгізілген. Осылай деген департамент басшысының орынбасары, электр энергиясын пайдалану қағидаларына сәйкес электрмен жабдықтау желілеріне қосылу үшін шарттарды беру мерзімі қысқартылғандығын жеткізді. Оған қоса құрылыс монтаж жұмыстарын жүргізуге рұқсат алу қажеттігі де алынып тасталған. Екіншіден, құрылыс монтаждау жұмыстарын жүргізу үшін тек қана хабарлама қалдыру жеткілікті болды. Ол сәулет басқармасына ғана хабарлама қалдырады, кезінде барып, заявление жазып, барлығын документтерін бәрін тексеріп, сөйтіп жүруші еді. Тағы да айтатын мәселе, сонымен қатар электр желілеріне қосылуға мемлекеттік энергетикалық қадағалау мен бақылау органдарынан рұқсат алу алып тасталды. Алдында барлық құжаттармен бірге келіп, қадағалау мен бақылау органы оны тексеріп, сосын барып рұқсат беріп, содан кейін қосылушы еді. Қазір бұл тездету мақсатында, бизнеске ыңғайландыру мақсатында, рейтинг дюйн бизнесте рейтингімізді жоғарылату мақсатында осындай жаңашылдықтар және жеңілдіктер жасалынуда. Кезінде 75 күн болған, қазір осы 33 күнге қысқартылып отыр. Өтініш тастаған күннен бастап кернеу алуға дейінгі мәселе. Абай Омаров, Бағдат Төреханов, Айғақ қоғамдық телеарнасы. Халықтың этнографиялық, рухани және мәдени мұраларын жинақтап сақтайтын бірден бір мекеме – ол музей. Баршаңызға белгілі, Отырар қаласында қазақ халқының көптеген тарихы жатыр. Сол тарихты қайта еске түсіріп, бір сәт өткен ғасырға оралғыңыз келсе, Отырар мемлекеттік археологиялық қорық музейіне табан тіреңіз. Киелі Түркістан қаласы мен Арыстанбаб кесенесіне саяхат жасасаңыз, бұл аталған мұражайға міндетті түрде ат басын бұрғаныңыз абзал. Сонда сіздің сапарыңыздың сапасы ашыла түспек. Музейдегі ең құнды жәдігер қандай? Бұл мекемеде кімдер болған? Немесе кімдердің қолдауымен ашылды? Осы және өзге де сұрақтар төңірегінде әріптесім Аруна Мұратқызы музей басшысымен сұхбат жүргізген болатын. Сюжетке назар аударайық. Өте ерте ғасырдан келе жатқан Отырар ауданының тарихи сырлары көп. Біз бүгін осы Отырар ауданының тарихымен танысу мақсатында Отырар мемлекеттік археологиялық қорық музейіне келіп отырмыз. Бұл музейдегі сақталған деректермен, сақталған жәдігерлермен толық таныстыратын бізді осы музейдің басшысы Ержан Тұрсынханұлы. Ержан Тұрсынханұлы, ең алдымен осы музей жайында айтып берсеңіз, музей қай жылы ашылды, кімнің қолдауымен ашылды, жалпы мұнда қанша жәдігерлер бар? Сол жөнінде толығырақ айтып берсеңіз көрермендерге. Біздің музейге қош келіпсіздер. Отырар мемлекеттік археологиялық қорық музейі 1979 жылдан жұмыс атқарып келе жатыр. Негізгі ғимаратымыз екі бөлімнен тұрады. Бірінші қабатта археология бөлімі орналасқан, екінші қабатта этнографиялық заттар қойылған. Негізгі біздің жұмысымыз музейдің осы өңірдегі археологиялық, этнографиялық заттарды жинастыру, оны топтастыру, ғылыми негізге қосу. Қазіргі таңда біздің музейдің қорында 25 мыңнан аса жәдігер жинақталған. Осы заттардың арасынан, осы бірінші қабат, екінші қабатқа заттар орналастырылған осы салымызға. Жалпы бұл музейде қаншасыншы ғасырдан бергі жәдігерлер бар? Және олар қалай табылған, кімдер тапқан? Бізде осы Отырар оазисінен, осы Отырар алқабынан табылған заттар бірінші ғасырдан бастау алады. Біздің экспозицияға қойылған заттар сол бірінші ғасыр мен 18-ші ғасырдың аралығын қамтиды археологиялық заттарымыз. Ал жоғарғында екінші қабатта орналасқан этнографиялық заттарымыз 19-20 ғасырдың басынан жатады осы этнографиялық заттарымыз.
бұл жәдігерлерді археологтардан бөлек мысалға тұрғындарда табуға, осы музейдің қорын көбейтуге тұрғындарда атсалысты ма? Негізгі бұл музейдің бастауы сонау 67 жылдан басталады. Бұл музейдің құрылына бірден бір тұлға, музей адам атанған Асантай Әлімұлы атамыз. Ең алғаш бұл музейдің бастауы сол мектеп қабырғасынан бастау алған. Кейін осы аудан деңгейінде, кейін облыс деңгейінде жұмыс атқарған. Ал 1979 жылдан осы мемлекеттік археологиялық қорық музей болып қалыптасқан. Жалпы сол 82 жылғы жалпы осы ғимарат пайдалануға берілген осы ғимарат. Экспозиция залы 89 жылдан бастап жұмыс жасалған бұнда. Жалпы экспозициялық жұмыстары сол 89-дан бері қарай жұмыс атқарып келе жатыр мұнда. Бұл залдың қайта жабдықталуы, жасақталуы 2018 жылы 1 наурызда қайта ашылған болатын. Экспозициялық залдарымыз қайта жөндеуден өтіп, сол 2018-ден 1 наурыздан бері жұмыс атқарып келеміз осында. Ал келушілер қалай? Келушілер саны көбейіп жатыр ма? Келушілер сандары жылдан жылға артып жатыр бізге. Қазіргі таңда өздеріңіз білесіздер, әлеуметтік желілер арқылы көптеген насихат жұмыстары жүргізіліп жатыр. Соның барысында бізге қызығушылық танытып жатқан сырттан, шетелден, осы алыс жақын шетелі бар. Қазақстанның аймақ, басқа аймақтарынан келушілер саны жылдан жылға артып келе жатыр бүгінгі күні. Шамамен жылына орта есеппен қанша адам келеді? Немесе туристер қаншама, шетелден қанша адамдар келеді? Бүгінгі күні, былтырғы жылғы есебіміз бойынша біздің осы музей Арыстан баб кесенесі бар, Отырар қала жұртымыз бар. Жалпы келушілер саны 200 мыңнан аса келушілер саны бар. Оның ішінде біршама шетелден келеді қонақтарымыз. Ол 20 мың көлемінде деп есептейміз саны бойынша. Осы келушілерді тағы қызықтыру үшін қандай жұмыстар жасап жатырсыздар, немесе қандай жоспарлар бар? Алдағы уақыттарда келуші қонақтарға жоспарланған біршама. Оның ішінде ақпараттық жүйені дамыту бірінші кезекте, әлеуметтік желілер арқылы түрлі жарнамалық тақталар орналастырылу. Жалпы осы жоспарлы жұмыстар жүріп жатыр. Енді білесіздер, осы 2020 жылы бізде коронавирус инфекциясына байланысты елде, жалпы әлемде төтенше жағдай орын алды. Сол кезде барлық мекемелер карантинге жабылған болатын. Сіздер карантин уақытында қалай жұмыс жасадыңыздар? Біз осы 2020 жылдың 16 наурызынан төтенше жағдай жарияланғаннан кейін мекеме қызметкерлерінің 70% қашықтан жұмыс атқаруға кетті. Ал жұмыс жоспарымызға сәйкес барлық жұмыстар онлайн режимде жұмыс жасадық. Лекция, көрмелерді, экскурсия жасау барлығы онлайн режимде жұмыс жасап, әлеуметтік желілер арқылы барлығын таныстырып жұмыс жүргізілді. Жұмыстар жүргізіліп отырды. Яғни жұмыс тоқтаған жоқ, карантин сіздерге кедергі болған жоқ, иә? Жоқ, біз онлайн режимде барлық лекциялық жұмыстар, экскурсиялық жұмыстарымыз барлық атқарылып отырды жоспарға сәйкес. Түсінікті. Ал енді осы музей қорындағы ең құнды зат деп қай затты бағалар едіңіз? Бізде құнды заттар саны көп, бізде жеке-жеке бөліп жарып айта алмаймыз. Ал негізгі әр зат өз құндылығы бар, өз сол кезеңіне қарай, заманына қарай, формасына қарай болсын, материалына қарай болсын. Ал енді соның ішінде негізгі біздің келушілердің қызығушылығын артатын монғол шапқыншылығының панорамасы бар біз төменгі қабатта. Сол келушілердің жас ерекшелікте арнамайды, үлкенінде жасы да сол панорамамызды қызығушылық көп сол жерге. Ол панорама 1980 жылдары салынған, жасалынған. Музейдің экспозициясы ашылған қарсаңында дайындалған дүние. Ал сол секілді, қазір 2020 жыл, сол секілді панорамалар жасау жоспарда бар ма? Жаңарту, яғни? Қазіргі таңда Арыстан баб пен
отырар түбі қала жұртының жанында орналасқан осы музейімізге арнайы салынған сапар орталығы бар. Былтыр 2018-де құрылысы басталып, 2019 жылы тамыз айында пайдалануға берілді ғимарат. 1-ші желтоқсанда ресми ашылуы өткен. Қазіргі таңда сорада экспозициялық жұмыстардың алдыңғы жұмыс, нелер бөлік жұмыстары жүргізіліп жатыр. Сол жерде біз жаңа сіз айтқан отырар төбенің тыныс тіршілігін бейнелейтін панорама жұмыстары жүргізіледі деп жоспарлап отырмыз. Келушілерді тағы немен қызықтырасыздар, немен қызықтыра аласыздар? Келушілерді біз енді жұмыстарымызға сәйкес ойын түрінде экскурсия жүргізу болады, сұрақтар қойып, викториналық сұрақ жауап түрінде. Бізде ана жыл сайынғы өзіміз өткізіп тұратынбыз. Музей 18 мамыр халықаралық музей күніне қарай музей түні жұмыс жүргізілетін. Енді биылғы жылға ана карантинге байланысты онлайн режимде болды ол жұмысымыз. 18 жылы 19 жылдары музей түні осы өзіміздің ғимаратымызда өткен болатын бұл жөнінде. Тұрғындар өздерінің еркімен алып келіп береді ма, мұнда сыйға тартады ма, немесе осындай құнды жәдігерлерді, тарихи заттарды? Бізде бұл жәдігерлерді, құнды жәдігерлердің осы музейіміздегі жинақталған заттардың барлығын дерлік осы жергілікті елдің азаматтарының тосын жағдайдан кездейсоқ табылған заттар бар, немесе арнайы өзінің ата бабасын пайдаланған дүниелері бар, өз еріктерімен музейге келіп өткізіп отырады. Бұған енді арнайы өзіміздің қызметкерлер түсіндіру насихат жұмыстарын жүргізіп, жоспарларына сәйкес экспедиция жұмыстарын ұйымдастырады. Осы облыс көлемінде, облыстың аудан-аудандарын аралап, осы экспедиция барысында археологиялық, этнографиялық түрлі заттарды жинастырып жұмыстарын жүргізеді бізге. Сол кезде өзі жаңа халықтар музейге сый ретінде заттарын өткізіп отырады бізге. Осылай. Алда енді қандай тағы жоспарларыңыз бар? Алдағы жоспарымыз біздің бірінші жоспарымыз сапар орталығындағы экспозиция залымыз іске қосуымыз. Оның құдай қаласа осы жоспарға сәйкес жұмыс жүргізіліп жатыр. Алда уақытта іске қосылып, келушілердің, көрермендердің қызығушылығын арттыру, алда уақытта көрермендер санын, келушілер санын арттыру, осы отырардың тарихын насихаттауда, осы отырар тарихын, өлкесін шетел, жақын алыс жақын шетелге, осы облысымыз басқа аймақтарына танытуда үлкен жұмыстар атқару жоспарға сәйкес. Яғни өзіңіз білесіз, Түркістан қаласы қазір көркейіп, дамып жатыр, яғни туристік маңызды орталықтың бірі болады деп күтілуде. Енді бұл Түркістан қаласы мен қазіргі Арыстанбаб қаласы, Арыстанбаб кесенесі және отырар қаласы да тарихи, бір-бірімен тығыз байланыстағы тарихи мекендер болып саналады. Сол жақтағы Түркістан қаласына келген туристерді осында алып келу, жалпы сондай туристік жоспар бар ма? Қазіргі таңда осы оңтүстік Түркістан облысындағы нысандар, осы тарихи нысандардың маршруты жасалынған туризмге байланысты. Сол маршрутқа осы отырар музейі енгізілген, Арыстанбаб кесенесі, отырар төбе маршрутқа енгізілген. Жалпы туристік жұмыс істейтін, туристік бағытта жұмыс істейтін ұйымдарда осы біздің нелер, нысандар. Алдағы уақытта туристердің, жалпы бұл музейге қызығушылардың саны артады деп күтілуде, иә? Осы Түркістан қаласының құрылыс жұмыстары біткеннен кейін. Алдағы уақытта осы туризмге, қазіргі таңда осы туризмге үлкен көңіл аударылып жатыр. Соған байланысты Түркістанға келген туристі бері қарай тарту ол жөнінде жұмыстар жүргізіліп жатыр. Жалпы маршрутқа енгізілген туристік маршрутқа келешекте келушілер санын одан да жоғарылату, келушілер санын арттыру жоспарда бар. Осы музей жайында тағы қандай қызықты деректері бар, қандай қызықты ақпараттар бар? Жалпы кімдердің үлесі басым осы музейдің осындай дәрежеге жетуінде?
бізде осы музейдің бұндай дәрежеге жетіп үркендеуіне бірден бір осы мәдениет қайраткерлерінің, оның ішінде ең бірінші музейдің өсіп қалыптасып дамуына музей адам атанған Асанбай Әлімін айтуға болады. Өзбек Әлі Жәнібеков атамыз осы музейлерге үлкен жанашырлық танытқан, ол кісіні бірден бір айта аламыз. Қазіргі таңда осы жұмыс істеп жатқан осы ұжым, музейдің ұжымы барлығы бірігіп әр саласында қор сақтау бөлімі бар бізде, осы заттардың барлығын жинақтап отқан археология бөлімі бар, мына отыра төбедегі археология саласымен айналысып отқан этнография бөліміміз бар, этнографиялық дүниелердің барлығын зерттеп заттарды жинап саралап отқан реставрация консервация бөліміз бар, отырардан табылған заттарымызды қайта қалпына келтіріп ол дүниелерді бірден бір осы халыққа көрсетуге жағдай жасап отқан. Және де осы экскурсия қоғаммен байланыс бөлімі келушілерге қызмет жасап отқан. Жалпы осындай бөлімдерден тұрады музей. Ал жалпы жағдайлар бар, жалпы осы музейге алып келе алмайтын дүниелер бар ғой, сол қазылған жерінде сақталуы тиіс, сол жерде олар музейге алып келе алмаймыз. Олардың енді суреттерін қоясыздар ма, әлде олар сол жерде сақталады? Тұрғындарды, яғни келушілерді сонда апаруға тырысасыздар ма? Бізде көрермендердің өз сұраныстарына қарай, егер ниет білдіріп барамыз деп жатса, міндетті түрде апарамыз. Ал енді ол кісілер ойға баруға нелер болмай жатса, бізде өзіңіз көріп отырсыз, ақпараттық тақталар бар, сол жерге барлығын енгізіп қойғанбыз, бәрі электронды, өзі таңдайды, отырар көре алады, барлық ғасырына дейін сәйкестендіріп. Ал жоспарлы түрде бізде көрме, фото көрмелер де болып тұрады, отырар неге байланысты, жаңағы отырарда жүргізген қазбаға байланысты. Ал негізгі электронды тақталарда барлық біздің неміз енгізілген, отырар төбеге байланысты мәлімет, арыстама байланысты мәлімет, жалпы осы музейдегі жоғарғы төмен қабаттағы әр тұғырдың, мысалы әр заттардың сипаттамасы барлығы осы төменгі қабатта орналасқан тақталарда, электронды тақталарда. Электронды тақтадан мәтін оқуға болады ма, әлде сурет көруге болады ма, әлде видео көруге болады ма? Бұл жерде бірінші бір тұғырды орналастырған, тұғырда мысалы 10 зат қойылған болса, сол заттан 10 қаз анау неге барған кезде сөйлесіп түсіндіріп кетеді. Заттар жеке-жеке заттар басады, оның үстінде сипаттамасы тұрады. Осы музейде отырар мемлекеттік археологиялық қорық музейінде жалпы кімдер болған, қандай танымал тұлғалар болған, олардың берген бағалары қандай осы музей жайында? Біздің осы орталықтағы музейімізде үлкен, жоғарғыдағы үлкен ағаларымыз, аталарымыз келіп өз бағаларын беріп, бұнда ең елбасымызда болған өз келіп көріп бағасын беріп арнайы келіп кеткен Өзбек Әлі Жәнібеков ағамыз, және де осы жоғарғы осы біздің саламызға қатысты үлкен тұлғалардың барлығы дейіл келіп өз бағаларын беріп кеткен. Әзіргі таң бүгінгі күнде де келушілер көп, бұл жөнінде бағалар оң бағаларын беріп кетіп жатыр қазіргі таңда. Бұның дәлелі ретінде бізде өзімізде осы жоғарғы өзіміздің залда пікір кітабы бар, өзімізде келген кісілердің келіп осында музейді көріп тамашалаған алған әсерлерін осы келіп пікір кітапта жазып қалдырып кетіп жатады. Оған дәлел ретінде мына кітапты көрсеңіздер болады. Келген кісілер өзі шетелден келген қонақтар болсын, осы Қазақстанның үлкен азаматтары болсын, келіп өздерінің пікірлерін жазып қалдырып жатады. Жерде ағылшындар да болған секілді, иә, шетелдік қонақтар да келіп, иә, шетелден келген қонақтар. Жалпы осылай біздің тыныс тіршілігіміз бүгінгі таңда. Олай болса, сізге үлкен рахмет таныстырғаныңызға. Өте көп біздің тарихымыз жайында сақталған деректер, құнды жәдігерлер өте көп. Бұдан әрі музей қоры дами берсін, әрқашанда осы ұрпаққа қалдырар осындай тарихи заттарымыз көп болсын. Сізге үлкен рахмет, және алдағы уақытта сізге көптеген сәттілік тілеймін. Жақсы, сіздердің ұжымдарыңызға да үлкен рахмет, жұмыстарыңыз алға баса берсін, шарықтай беріңіздер, биіктей беріңіздер.
келіп тұрыңыздар. Иә, рахмет үлкен. Бұл киоскада жалпы бізде музейдегі экспонаттардың 3D форматта және барлығы осы үш тілде сақталынған және осы адам көп кезде гид тапшы болған жағдайда осы барлық туристер осы анықтамалықты үш тілде толыққанда экспонаттарды суреттермен, 3D суреттермен көріп барлығын осы киоскадан тамашалай алады. Және де бұл киоскада біздің Отырар археологиялық қорық мұражайының сайты мен біздің мәдениет министрлігінің сайты бар. Осы музейде шығып отқан жаңадан шығып отқан мақалалар, бізге жаңадан түсіп жатқан экспонаттар мен жалпы музей жаңалықтары мен біздің мәдениет министрлігіндегі осы музейге байланысты мақалаларды, жаңалықтарды барлығын осы жерден оқи алады. Және онлайн форматта барлығы. Интернет жүйесі қосылған, бірден сайтқа кіруге болады. Бірден сайтқа, оны арнайы ыңғайлап жасап қойғанбыз. Басқа ешқандай артық қимыл әрекет керек жоқ. Осы сайттың үстінен бастаса болды. Мына біздің музейдің сайты шығып тұр. Осы жерден барлығы толыққанды көрсетіледі. Біздегі осы музейге бізге қатысты экспонаттар, солардың барлығы тізімдері және жаңадан түсіп жатқан экспонаттар, біздің музейдегі жаңа жақында түсіріп жатқан біздің жобалар, барлығы сағатымен, уақытымен көрсетілген онлайн форматта қалай болады, кімдер жүргізеді, қашан болады және қай тақырыпта, біздің қай объектте болады, соның барлығы көрсетілген. Басқа одан бөлек қандай нелер бар бұл жерде? Одан бөлек және бізде бұл экспонат. Бірінші витрина, бес витрина бар екен. Бұл жерде біздің осы бірінші археологиялық залдағы витриналарға арнайы қойылған. Бұл жерде мысалы бірінші витринаны ашып отырмыз. Бұл жерде яғни жаңа айтып өткенімізде бұл тас дәуірінен бастап 18-ші ғасырға дейінгі экспонаттар сақталған. Сол экспонаттардың осы үш тілдегі анықтамалығы мен оның 3D форматтағы ұсталған, яғни осы қола дәуірі дәуір-дәуірге бөлдім, яғни түрлі қай мәдениетке белгілі бір қандай географиялық орынға және қай уақытқа жататыны, яғни бөліп келушіге арнайы түсіндіріліп қойылған негізінен. Мұражай тарих әлемі қазығұрттың ежелгі тарихына еніп, табиғатына нәр алып, соғыста ерлік көрсеткен қаншама батырлар бар екенін көріп, жаңа заманмен жаңарып, өлке мәдениетіне қанық болғыңыз келсе, Қазығұрт аудандық мұражайының қызметкерлері құнды жәдігерлермен таныстыруға дайын. 20 жылдан бері өз жұмысын жалғастырып келген музейдің қыр-сырын әріптесім тарқатсын. Қазығұрт ауданының 70 жылдығына байланысты ашылған мұражайға биыл 20 жыл толды. 3000-нан астам құнды жәдігер жинақталған музейде 4 қызметкер жұмыс істейді. Жыл сайын жергілікті экспонаттармен танысуға келетін жандарға карантин кезінде тек онлайн режимінде көруге мүмкіндік бар. Ежелгі тарих, табиғат, әскерилер, жаңа тарих және мәдениет сынды бөлімдерден тұратын музейде біршама кемшіліктер де жоқ емес. Мұнда құнды дүниелер көбіне кей азаматтардың сыйға беруімен толыққан екен. Ал сатып алуға үкіметтен қаржы қаралмай отыр. Сонымен қатар экспонаттардың ұзақ жылдар бойы сақталып тұруына да кепілдік жоқ. Себебі бейне бақылау орнатылмаған, ең болмағанда ғимаратқа қарауыл да бекітілмепті. Бұл жөнде Қазығұрт аудандық мұражайдың директоры айтып берді. Облыстық мәдениет бөліміне қараймыз, сол жақпен жұмыс істейміз. Біз ауданда тұрғанменен облысқа қарағаннан кейін өте қиын болады деген. Егер осы ауданның өзіне қарағанымызда ол мына басшыларға айтып түсіндіріп не қылатын. Облыста болғаннан кейін ол кісілер бойынша қиындау жағдай. Шынында да қаражат жағынан музейлерді өте қиыншы тартылып. Барлық аудандағы музейлерді көрген болсаңыздар керек. Мамандар және қаражаттық. Экспонаттарды сатып алу бойынша сатып алу. Бізде экспонаттарды көп кісілер мысалы сыйға келеді. Рахмет ол кісілерге, үйдегі жәдігерлерін әкемнің көзі, атамның көзі, еуімізді осындай бір тарихи жағдайдан қаған зат еді деп әкеліп, халықтың игілігі үшін түсінігі бар адамдар келіп әкеп жатады. Ал кейбір кісілер құнды жәдігерлер болады. Шынында да алтыннан күмістен істелген бір адам оны қия қоймайды текке біреуге беруге. Оларда да түсінігі болады. Олар сыйақы сұрайды. Сондай жағдайды біз қиналамыз. Себебі бізге қаражат ондай қарастырылмаған, бұрындары болатын, кейін онда бәрі тоқтап қалды жағдайға байланысты. Енді бірақ дегенменен ләжі барынша біз түсіндіру жұмыстарын жүргізіп, сол экспонаттарды алуға тырысамыз. Қазығұрт ауданының өзінде Ұлы Отан соғысына қатысып, ерлік көрсеткен 4000-нан астам азамат болса, Семей ядролық полигоны мен Чернобыль апатына қатысқан 400-ге жуық адамның тізімі мұражайдың әскерилер бөліміне жинақталған. Одан бөлек бұл бөлімде немістердің де қаруын кездестіруге болады. Келесі бөлім әскери бөлім. Бұл бөлімде біздің батыр бабаларымызға арналған экспозициялар көрсетілген.
Бәрінізге белгілі, бейл олы жегінізге 75 жыл толып отыр. Бізде осы олы отан соғысының батырлары бар, Совет Одағының батыры атаған алған екі батырымыз бар. Олар Сабыр Рахимов пенен Қарақоза Абдалиев. Сабыр Рахимов өзіңізге белгілі, Сабыр Рахимов ауылдық округы бар, ол жерде Көкебел елді мекенінің тумасы. Одан кейін Қарақоза Абдалиев, осы Қарақоза Абдалиев деген елді мекен бар. Осы жерде сол жердің тумасы. Одан кейін біз Әлхан Көшіков, Чехословакияның халық батыры. Ол Чехословакияда осы Чехословакияның музейінде осы кісінің жаңғы суреті, жаңғы өмірбаяны бәрі үлілі тұр. Әйгер Орынбасар, Ғалымжан Ерназаров, Айғақ қоғамдық телеарнасы. Өмірде мықты маман болып қалыптасу бар. Сондай-ақ сол мамандықты басқару мен байланыстыру, ұжымның жұмысын алға сүйреу қиынның қиыны. Әсіресе бұл жағдайды еліміз тәуелсіздік алған алғашқы жылдардағы тоқырауды бастан кешіп, бас болған азаматтар біледі. Ал денсаулық сақтау саласына Мұхан Егізбаевтың салған дара жолы оңтүстік өлкесінде сайрап жатыр. Егізбаевтың есімі ғана емес, медицинадағы еңбегі де ел жадында мәңгі қалады. Медицина қызметкерлерінің жұмысын бәріміз білеміз. Өте қиын, енді басқа білмейтін халық әртүрлі айтады, бірақ өзінің ішінде жұмыс істеген дейін бәрі білеміз. Түн жоқ, күн жоқ, үйге қайтқанда да ауылды ойлап жатасыздар. Одан кейін санавиация дейді, консультация дейді, түн жоқ. Қай уақытта көтереміз, сол уақытта шапқылап жүгіріп жүресіздер. Осының барлығы мынау өздеріңіздің медицинаға келгеннен кейінгі адал қызметтеріңіз. Мұхан Егізбаев ғұмырын денсаулық сақтау саласына арнап, оңтүстік өңіріндегі медицинаның дамуына елеулі үлес қосқан парасатты тұлға енді арамызда жоқ. Көпшіл, турашыл, шындықты жасырмайтын, ойдағысын айтып салатын қоғам қайраткері, халықтың қалаулысы бола білді. Алланың өлшеп берген ғұмыры осы шығар. 28 жасында дүние салған Мұхан Кенесбекұлын білетін жұрт еңбегін ерекше бағалайды. Бақыл бол. Өлген жоқ, ол жігіт өмірден осты. Оның істері қалды артында. Ауыр қаза тек қана отбасына емес, жалпы осы оңтүстік халқымыз, соның ішінде мына медицина қауымына өте ауыр тиіп отыр. Істеген ісі де көп, істейтін ісі де көп. Бұл азамат үлкен бір биік дәрежедегі, арамыздағы биік тұлғалы азамат етті. Әрине, Мұхаңның жоқ болуына байланысты осындай бір ортамыз ойылып қалғандай болып отырған жағдайлар бар. Ұлт болып ұйысқан ұлы мемлекеттің қалыптасуында талай тұлға тұрды сейш. Өткеніміз бен бүгінгі тарихты түгендейтін болсақ, қаншама ғұламалардың ел үшін жанын пида еткендігін білеміз. Ал бүгінгі күн батырларының жасампаздық келбеті өскелең ұрпақ үшін үлгі болуы тиіс. Осындай арда азаматтардың бірі Мұхан Егізбаев еді. Есілердің демі ерте үзілді. Өлшеулі ғұмырында елінің дамуы мен даралануы жолында талай тірліктің ұйытқысы, бастамашысы бола білді. Бұл туралы сіз бен біз куә. Ақ халатты абзал жандардың мәртебесін ғана емес, мерейінде үстем еткен елеулі еңбектің басы қасында осындай арда азаматтың тұрғандығын айтпасқа болмас. Облыстағы клиникалық аурухана ғимаратын күрделі жөндеуден өткізіп қана қоймай, заман талабына сәйкестендіріп, аула бағын жасатқанда жасампаз істің куәсі болғанбыз. Ал медициналық орталықтардың республикада бірегей орнын қалыптастырып, әрі стандартқа сәйкестендіру білікті басшының ғана қолынан келеді десек, осынау жұмыстың жүйелі жүзеге асуының артында үлкен әріпті тұлға Мұхан Кенесбекұлының ерен еңбегі жатыр. Түркістан облысындағы шалғай елді мекендердің мәселесін көтеріп, құрастырмалы амбулаториялық пункттердің көптеп салынуы халықты қуанышқа бөледі де. Облыстық мәслихаттың 5 бірдей шақырылымына депутат болған ол, медицинадағы күрделі мәселелерді билікке дер кезінде жеткізіп, уақытында шешілуіне атсалысты. Осылайша кісілігі кішілігімен өлшенген үлкен жүректі азамат бола білді.
адамдардың өзі білінбейді, бірақ бөлінеді. Кейбір адамдар берілген тапсырманды бұлшытпай орындайды. А кейбір азаматтар өзінің дүние танымдығына байланысты, сол мәселенің орнықты халыққа, елге жұғымды, жағымды болуына байланысты өз творчестволық көзқараспен оны өркендетіп, ары қарай әсерлеп, өзінің ойындағы көзқарасымен шешіп шығарады да, ол кейгіздерді өте бір үйлесімді болып шығады. А бұл Мұханның бойында сондай бір жақсы қасиет бар. Берілген тапсырманы ол тек қана сенің айтқаныңмен емес, ол өзінің дүниетанымымен соның өмірге байланысты, қоғамға байланысты сияқтарын кең қамтып барып жасауға талаптанып тұрады, соған өзінің бар болмысымен әрекет жасап жатады. Осындай бір жұмыс істеу ол кісімен әрі жеңіл, әрі қызық, әрі қиын. Қиын дейтінім ол сіздің көзқарасыңызбен оның көзқарасы сәйкес келмесе, оны істей қою қиын. 2006 жылы барлығыңыз жақсы білесіз, біздің облыста насипит ауру өте қатты өршіді. Оның аяғында жақсы білесіздер. Сол кезде бұл азамат облыстық балдар ауруханасына барды. Облыстық балдар ауруханасы жаңағы үлкен сол кездегі болған проблемамен былайша айтқанда ошақты тұрған. Мамандардың бәрі жұмысын тастап кеткісі келді. Бүйтіп шетінен осындай болатын болса істеймін. Өйткені ол кезде жағдай қиын, қаражаттың жоқ уақытыста дегендей. Барғаннан кейін сол мамандардың былайша айтқанда бәрі деп айтпай ақ қояйын, көпшілігін, действительно көпшілігін ұстап қалуға үлкен тілек істеді. Ол тек қана ұстап қалған жоқ, спонсорлардың есебінен шетелге оқыта бастады. Технологияны көргеннен кейін олар өзінің кәсіби деңгейде осы елге, халыққа керектігіне тағып көз жеткізіп, бұрынғы райынан қайта бастады, тастап кетем деген. Облыстық балдар ауруханасы сол кездегі, қазіргі емес, сол кездегі дәрежесін бір бас жоғары бірден көтерді. Қазақ дейтініміз бір үлкен философ халық қой, бір ауыз сөзбен тұжырымдап тұратын. Осындай бір жігіттер кеткен кезде айтады, азаматтар кеткен кезде үлкен кісіге де, жаратушы күшке де жақсы адамдар керек деп. Мүмкін сол расында шығар. Алпысқа ілінбеген азамат бүгінгі таңда болып жап-жас қылыштай жігіт қояды. Оның үстіне оның өзінің бойымысындағы, болмысындағы оптимистік өркендеуге, алға ұмтылуға, жоғары шығуға ұмтылып тұратын адам үшін ол үлкен жас емес. Амал жоқ, ортамыздан ерте кетті, бауырымыздың жатқан жері жайлы, топырақ торқа болсын. Алды өзіне, арты ұрпақтарына, отбасына, әкесі мен анасы бар, сол кісілерге Құдай денсаулық берсін, бауырларына денсаулық берсін. Ең басты оның артықшылығы кәсіби намысы өте жоғары. Аурудың мұң мұқтажын, тағдырын бірінші кезекке қоятын тұрған. Кәсіби деңгейде қаталдық бірнеше уақыттан кейін осы елдің халқына пайдасын тигізіп жатыр. Өйткені олар көмекті жоғарғы деңгейде ала бастады. Сапарларынан болмаса осы демалыс кездерде шетелге шығатын кейбір кездерді Мұхаң демалуға. Сонда бір жерде бір Италия қаласында жүріп, шәке сіздің костюміңіздің размері қандай дейді. Енді мен түсіндім, мен маған бір сыйлық алып келе жатқан шығар деп сол размерін айттым, сөйтсем тура күйіп қойған өзіммен бірге бір костюм алып келіпті каналы. Қазіргі күнге шейін тастамай, тек қана осындай үлкен бір салтанатты жиындар ғана киіп барып жүрмін. Енді бүгінгі күні Мұхаңнан қалған үлкен бір мен үшін естелік. Мұхаң туралы есімізден шығармайтын жағдай деп ойлаймын. Қазақта бір жақсы сөз бар, өмірден озған адамның алды пейіш, арты кеніш болсын дейді. Сондай бұл онда тілек қосам. Ол көрмеген қызықты ұрпағы көрсін, ол көрмеген жасты ұрпағы жасасын. Медицина ғылымдарының докторы, профессор, өзін басқару ісінің мықты менеджері ретінде қалай танысса, саладағы біліктілігін де жас буын дәрігерлерге үйретуден танбайтын. Өзі басшылық жасаған жұқпалы аурулар ауруханасынан бастап, балалар ауруханасы, клиникалық аурухана тарихында Мұхан Кеңесбекұлының қолтаңбасы жатыр. Аудандық денсаулық сақтау ұйымдарының да дәрежесін сәйкестендіріп, құрылғылармен қамтамасыз етуде аянып қалмайтын. Шетелден білікті мамандарды шақыртып, ұдайы шеберлік сыныптарын өткізіп тұрды. Осы еңбегі арқылы ол әлемдік аренада өз орнын қалыптастырып келе жатқан Қазақстанның дамуына өзіндік үлес қосты. Тұңғыш президент елбасының сарабдал саясатының арқасында оңтүстік медицинасындағы елеулі өзгерістер мен тындырымды тірліктердің бастамашысы болды. Елбасымыздың саясатын сақтау бүкіл ауылды елді мекендерде медициналық
бұйымдар пайда болып атыр. Біз бір жерде қалып кетпеміз керек, көп оқуымыз керек. Әргім дами берет арғарата. Бір-бірінен үйрену ол заманның ағымы. Біз де бір жерде орында қалып кетпеміз керек. Мен қазір осымен болдым, толдым десең, онда арғар жұмыстымен қой керек. Біздің дәрігердің барлығы бір-бірінменен жиі араласып, басқа шетелдерге жіберіп, біз дәрігерлерімізді көп үйретуіміз керек. Республика бойынша көрсеткіштеріміз жаман емес, бұның барлығы осы оңтүстік Қазақстан облысының дәрігерлерінің арқасында деп білеміз. Енді кейбіреулері жаңағы біреу не кейде кейбір дәрігерлерге көңіл толмау мүмкін, бірақ сайып келген кезде оңтүстік Қазақстан облысының дәрігерлері басқа облыстардағы дәрігерлерге қарағанда бізде білімді білгір дәрігерлер бар деп ойлаймын. Қазіргі осы дәрігерлердің арқасында үлкен жетістіктерге жетіп отырмыз. Арғы бабасы Шахан ата киелі Түркістанның топырағында жатыр. Еліміз егемендік алып тәуелсіздікке қол жеткізген тұста заманының заңғар тұлғасы Шахан атаның жатқан жері белгілі болған екен. Міне, осынау қасиетті орынды қастерлі мекенге айналдыруда Егізбаевтар әулеті бастап еді. Егісті біреу білсе, біреу білмес. Мұхан Кеңесбекұлының жарқын бейнесі, қастерлі есімі медицина тарихында мәңгілікке қалады. Бұл аптаға келіп түскен жаңалықтар легі осымен тамам. Келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.